айдынындағы үлкен кеме. Осы кемеде әр бала өзінің бақытты сәттерін өткізеді. Мектеп қабырғасында өткізген әрбір күнім, әрбір 45 минуттарым балалық шағының балғын уақыты болып қалмақ. Мектеп біздің екінші отбасымыз, ақылшы анамыз, ұстазымыз. Мектепте біз шынайы дос табамыз, білім алып өмірді үйренеміз. Мектеп бізге көп бақытты күндер сыйлады, тірек болды, жылулық пен бақыт сыйлады. Бойында ұлылықтың жатқан ізі, келешек ғасырғада мақтан ісі, шуақты шежірелі тарихы бар мектебім ауылымның мақтанышы. Сырға толы өткені, ізгіліктің көктемі, білімге кең жол ашқан балықты көл мектебі. Шашқызып шәкіртіне жүректенін, оятқан ізгілікке жүректерін, бұл күнде ел біледі құрметтейді мектептік мақтанышы түлектерін. Білімнің бағалаған нарқын ұям, сақтаған дәстүрлерін салтын ұям, болашақ ғасырларға шуақ шашып, жайнай бер мәңгілікке алтын ұям. Сол мектептің жүрегі ұстаз. Ұстаз жаратылысынан өзіне айтылғанның бәрін жете түсінген, көрген, естіген және аңғарған нәрселердің бәрін жадында жақсы сақтайтын, еш нәрсені ұмытпайтын, алғыр да аңғарымпаз ақыл иесі. Мейлінше шешен, өнер білімге құштар, аса қанағатшыл, жаны асқақ және ар намысын ардақтайтын, жақындарына да, жат адамдарына да әділ. Жұрттың бәріне жақсылық пен ізгілік көрсетіп, қорқыныш пен жасқану дегенді білмейтін батыл ержүрек адам. Әр сабағы болып өтіп тағылым, әр шәкірттің оятатын танымын, мейлі есейіп кетсе де сол ұл қызы санасында жүре берер әлі күн. Ұстаз деген мәртебелі бір есім. Ұқтыратын сол біліммен күйді айқын, әр түлегі шәкірт күнін қимайтын, ізгі жаны бағытталған балаға, сондықтан да қоғам оны сыйлайтын. Ұстаз деген ұлағатты ол есім. Өмірінің мағыналы шақтары мектеп болып, содан бақыт тапқаны. Ұстаз деген сол ұяның жүрегі, ұстаз деген сол ұяның мақтаны. Дейді ұл қызға берілетін баға көп, білім жолдан қалма өзгеге алаң боп. Осы жолдан болашақты іздесең, сендер үшін алынбайтын қамал жоқ. Сол соқпақта тоқтатпайтын күресін, алып жүрген құрметпенен үлесін. Ұстаз деген әр шәкірттің мақтаны, ұстаз деген осындай бір ұл есім.